Bağdat apayımız bugün jalgız özü kelgen jok, kımbatı körермен. Бүгін біздің студиямызда қонақта Дайыр абай Үсіпбаев мырзамен бірге келіп отыр. Ақын ағамыз, қош келдіңіздер студиямызға. Рахмет. Қош көрдік, рахмет. Әніңіз үшін көптен көп рахмет. Мына әнді тыңдай отырып, расында да әрбір атқан таңымызды, қызарып батқан кешімізді жалпы бағалай білуіміз керек қой, керемет ән екен. Әрбір сәтті. Соның бәрін ұйымдастыра білген, деймін қалай дейді, ұқсастыра білген Дайыр абайға рахмет. Дәл осы әннің мәтінінің авторы Дайыр абай Үсіпбаев екенін атап өтуіміз керек. Жалпы бүгін Алматы қаласында Алатау дәстүрлі өнер театрында Дайыр абайға өзіңіздің шығармашылық кешіңіз өткелі отыр, иә? Осы кеш жайында бізге тарқатып айтып бере қойыңыз. Бұл негізінен әндерге басымдық берілетін кеш пе, әлде поэзия көбірек оқыла ма? Қайырлы күн, ұлттық арнаның көрермендері. Енді бұл жерде жаңа сұрақ қойып басқой, әндерге басымдық береме поэзияға деп. Айтып кететін бір жағдай, мен жалпы қолына қалам алып, немесе жанына қағаз сергеткен кәсіби ақындардың қатарынан емеспін. Кейде қайсыбір орталарда ақын деп жатқанда бір қысылып, аздап, ыңғайсызданып жататын рас. Дей тұрғанмен жаңа өлеңге әркімнің де бар таласы демекші, сонау алыста қалған бозбала балалық шаққа деген елге жерге деген махаббат, сағыныш, сосын мынау атанаға деген, бауырға деген сағыныш сезімдерді осы өлең жолдарына түсіріп жүретінім бар еді. Кейін келе, бірақ мен оны өзім өлең деп санамайтынмын. Кейін келе осы сазгер бауырларымыз осы жазған шимай шатпақтар дейме өлеңдерімді көріп, бағалап, жақсы баға беріп, соған өздерінің әндеріне мәтін жазып берімін өтіне бастады. Міне осыдай менің жаңағы мәтінгер ақынды ғұмырым басталып, араға жылдар салып, бүгінгі осы кеш ұйымдастырып, осындай анаға тағзыматты кеш ұйымдастыратын бүгін мынау өнер ордасы Алматыда, Алатаудың етегінде демекші, осы көрермендерге бір жақсы кеш болады ғой деп ойлаймын. Енді бағасын көрермендер бере жатыр. Мәтінгер ақынмын деп айтып қалдыңыз сөз арасында, өзіңізді ақынмын деп айтуға бір ыңғайсызданамын дедіңіз. Неге? Біраз дүниенің, біраз әннің мәтінін жазып тастадыңыз. Қанша ән орындалады бүгінгі кеште? Жалпы мен осы 30-ға жоқ менің білуімше. Иә, осы уақытқа дейін мен айтылып жүргені бар, айтылмағаны бар 70-тің үстінде әнге мәтін жазыппын. Бірақ енді ақын деп айтуға жағынға ұстанады деп есемекші, енді ақын десе біздің ойым... Қарапайымдылық қой. Ақын десе менің ойыма, мысалы, кәдімгі атынан атыр көтін мүйіз қарағайдай ақын ағаларымыз есіме түседі. Дүрілдеген ба? Дүрілдеген ақын ағаларымыз есіме түседі. Енді олардың қасында мен ақын деп айтуға ыңғай ұстанатынды содан шығар мүмкін. Жақсы, түсіндік ойыңызды. Бағдат ханым, бағала әні керемет туынды екен. Шығармашылық байланыс қалай? Енді Дайыр абайды мен бұрыннан білемін бұлай, бірақ ол композитор ма, ақын ба, мен соны айыра алмаппын да, мен ылғи да сол Дайыр абайдың әндері екен деп ойлайтынмын. Бұлай Фейсбукта, әлеуметтік желілерде шығып жүр ғой. Енді дегенмен осы жақын арада, осы бір екі ай бұрын маған осылай ұсыныс келді, менің бір екі әнімді, бір әнімді орындап берсеңіз деп қарасам, әндері сөз бізге керекті сөздер. Біздің енді білетініміз Шөмішбай аға, Абдрахман Асылбек, Бостық сияқты кісілеріміз еді ғой енді. Бір нәрсе болса, Ибрагим Бисайды сол кісілерге жүгіріп баратынбыз. Мынандай текст керек болып жатыр деп. Енді сондай өлеңдердің, әндердің өлеңдерін, текстерін, мәтіндерін, сол дәстүрді жалғастырушы деп айталамыз ғой, иә? Әрине, әрине. Ол ақын болу шарт емес, меніңше бәрі жұп-жұмыр, әп-әдемі жарасымды болғаннан кейін айтайын деген ойыңды жеткізе білген, оның өзі енді ақын емейтін. Кейбірде ағалардан, Шөмішбай ағаларда да сондай боқ қалатын, кейбірде ұнамайтын жерлері болып, біз түзеп, сөйтіп жататын бізді өзіміз. Енді мен тіпті еш жерінде түзегенде жоқ, бәрі жұп-жұмыр, әп-әдемі. Сол әндердің ішінен бір 7-8 ән берді, мен өзім таңдап алдым. Таңдағанда бағала, енді кез келген аудиторияда ол бағала
Өзіңе де айтуыма болады. Мына әрбір өміріңнің әрбір сәтін пайдалана біл, бағалай біл. Расында ғой енді бүгінгі арайланып атқан таңның өзі біз үшін Алланың берген бір несібесі дей ме? Әрине. Сондай ғой. Сондықтан әр бағала деген маған тақырыптан ады, сөздер мәтінінен ады. Одан кейін мен тағы да бір ән орындадым. Патриоттық ән деген. Мен патриоттық әндерді көбірек айтатын белгілі ғой сіздерге. Сондықтан маған ол да ұнады. Сонымен мен екі әнін айт орында қалдырдым. Енді болашақта шығармашылық табыс дейміз. Енді қазір жастардың әндерінде қиқы-жиқы неше түрлі мәтіндер бар. Мәтіндер деген толып жүр енді. Соны радиода отырғанда күлетінбіз, жылайтынбыз деп тананы кейбірде. Енді қазір осындай әндерге мәтін жазатын тағы да бір ақынымыздың болғанына бүгін кешін өтетініне қуанып отырмын. Бүгінгі кеші сәтті өтсін деймін. Болашақта жақсы әндердің сөзін жаза берсін. Иә. Енді кеш анаға тағзым деп аталады екен. Yeah. Неге анаға тағзым деп атадыңыз? Енді адам баласы дүниеге келгеннен кейін әрбір бұл тіршілікте адамның бір үлкен бір бақыты да, байлығы да бір ана ғой деп ойлаймын өз басым. Менің анам да енді жастайынан шешеден қалып, әкесі соғысқа кетіп, жетімдіктің тауқыметін көп көрген кісі. Және 11 баланы дүниеге әкеліп, отағасынан да менің әкемнен ерте айырылып, 11 баланы сол 40-тан асқан жасында жесір қалып, 11 баланы қанаттыға қақтырмай, тұмсыққа соқтырмай дейді ғой. Өсіріп жеткізді біздерді. Осы 2 жыл бұрын өмірден өтті. Енді анаға деген құрмет, соғысының алдындағы бір перзенттік парызым деп есептеп, осы кештің атын анаға тағдым деп қойдым. Соғысының құрметіне. Мен кәсіби ақын емеспін деп айтып отырсыз, Дайрабай мырза. Сонда сіз қай саланың маманы болдыңыз? Қай саланың тізгінін ұстап жүрсіз? Жалпы көп жылдар қызмет жасадым. Әртүрлі салада, әртүрлі мекемелерді басқарып келдім. Әлі де басқарып отырмын, мекеме басшысымын. Енді қазіргі айланысып жүрген сала мынау сыбайлас жемқорлықтың алдын алу бағыты. Маңғыстау адалдық алаңы дейтін кеңсе бар. Сол кеңсесінің жетекшімін қазір. Бұл мемлекеттік мекеме емес, е? Жоқ. Бірақ қоғамдық ұйым. Қоғамдық ұйым деп айтуға да болады. Бұрын қоғамдық ұйым болды. Қоғамдық негізде жұмыс жасап келдік. Бірақ қазір өзіміздің штатымыз бар. Осы сыбайлас жемқорлықтың бізде енді құқықтық органдар ол сыбайлас жемқорлықпен тікелей фактілермен айналысады ғой. Біздер алдын алу, болдырмау жағдайлар. Соны ескерту, осындай болады, осыны өзгерту керек нормативті құқық актілер деген сияқты. Тәуекелдерді жою, осы бағыттағы жұмыстармен айналысамыз негізі. Жақсы. Сала бөлек. Бұл да енді елдің дамуы жолындағы өте ауқымды атқарылып жатқан жұмыстардың бірі де бірегейі деп білеміз. Еңбектеріңіз табысты нәтижелі болсын. Енді өзіңізде ақын ағамыз студиямызға келіп отырғаннан кейін қол қасаламыз. Бір өлең оқып бере қойыңыз. Енді бір жақында жазылған өмір өлшемі дейтін өлең бар еді. Оқып берейін. Көлеңке түспей көңілге тұрардай мәңгі жарық күн. Ақырын жүріп өмірде 60-қа келіп қалыппын. Өмірдің мәнін түсінсең, өнеге берер ақылшың, өткізбеу босқа үшіммен жүректен жырым шашылсын. Жетелеп сезім алысқа, арманның киіп шапанын, талдырып көзді батысқа, таң болып кейде атамын. Ғашықта болып көрдім мен, тасыпта толып көрдім мен, өмірде ыстық суыққа жанып та тоңып көрдім мен. Сүрген соң өмір бар болып, пейілдің болсын теңіздей, жаратқан ием жар болып, өтсекен әттен дегізбей. Көлеңке түспей көңілге тұрардай мәңгі жарық күн, ақырын жүріп өмірде 60-қа келіп қалыппын деп жазып еді. Ай, бәрекелді. Тамаша. Керемет. Қымбатты көрермен, тағы да естеріңізге сала кетейік. Алматы қаласының тұрғындары мен қонақтары бүгін кешкі сағат 7-де Алатау дәстүрлі өнер театрында анаға тағзым атты ән жыр кеші өтеді. Дайрабай Үспаев ағамыздың шығармашылық кеші. Келіңіздер,
рухани кешке қатысуға өздеріңізді шақырамыз. Енді көрерменге қысқа нұсқа бір таңғы тілек болса, осы сұхбатымызды қорытындылап жіберейік, айтарларыңыз болса. Енді керемет кеш болғалы тұр. Тақырыбының өзі анаға тағзым деп, биылғы жылы өзі аналар жөнінде көп тақырыптар бар. Сол тақырыпқа арнағанына риза болып отырмын. Ең бірінші аналарға тағзым ғой енді, расында да. Аналар, ана болмаса қайдан боламыз бәрімізге. Сондықтан бүгінгі кешіңіз сәтті өтсін. Біраз өнер жұлдыздары қатысады екен. Афишаларын көрген боларсыздар. Бүгін концертке келіңіздер, менің осы жердегі танитын достарым, көрермендерім. Сіздерді осы концертке шақырамыз бүгінгі. Рахмет. Қымбатты көрермен, біздің студиямызда қонақта болған әнші, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Бағдат Самединова апайымыз және ақын Дайрабай Үсіпбаев. Ұлттық арнадан ұзап кетпеңіздер, қадірлі көрермен. Қазір бізде шағын ғана үзіліс, содан кейін елордамыздағы әртістер жалғастырады. Әртістер,